Армысыздар, эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Мадина Мұратбекқызы, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Еуразиялық экономикалық одақ елдері арасында кедендік жеңілдіктер көбейет. Мәжілісте кедендік баж, салық, сондаяқ демпингке қарсы міндеттемелерді ратификацияланды. Сондаяқ алдағы уақытта тымыды елдер арасында авторлық құқықты қорғау күшеймек. Мәжілісте бүгін осы екі заң талқыланды. Тағы екеуі қарауға алынды. Әділет министрі Азамат Есқараев авторлық құқыққа қатысты заң жобасын мәжілісте таныстырды. Жоба негізінде коммуникация желілері мен интернеттегі авторлық құқықтың бұзылуына қарсы жаңа тетіктер қарастырылатынын айтты. Нәтижесінде құқықтық мәдениеттің қалыптасуына серпін береді, дейді министр. 2020 жылы Қазақстан Республикасында лицензияланбаған 24 шетелдік интернет ресурстар анықталды. 21 жылы осында 40 интернет ресурс анықталды. Олар туралы ақпарат қолжетімді бұғаттау туралы мәселен қарау үшін кибербақылау ақпараттық жүйесіне енгізілді. Келісім цифрлық ортада зияткерлік құқтарды сақтау және қорғау саласында туындайтын проблемаларды шешудің жалпы тәсілдерін белгілеуге мүмкіндік береді. Мәжіліс депутаттары талқылаумен қатар атқарушы билікке Бұхараны алаң етіп жүрген мәселелер тұрғысынан сауал жолдады. Депутат Асхат Аймағамбетов мәмске халықтың көңілі толмайтынын айтып, жүйені шикі деп сынады. Түскен қаржының басым бөлігін мед қызметкер айлығына бөліп, дәрі мен құрылғыларға жөнді көңіл бөлінбей жатқанын айтты. Қазір азаматтар ауруханаға барып тексерістен тегін өтемдесе, онда бір ай немесе үш ай күту керек. Ал егер сол адамдар сол тексерістен ақылы түрде өтемдесе, онда дәл сол уақытта әлде 3 минуттен өтуіне болады. Ал сондықтан еріксізден ақылы қызметті алуға мәжбүр болып, онда біз не үшін ай сайын өзіміздің жалақымыздан жарнаны төлейміз, дейді. Бұл негізінен жасанды проблема. Өйткені енгізілген қаржыландыру жүйесіне де байланысты болып тұр. Түсініспеушілікті болдырмау үшін тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемімен медсақтандыру пакеттерін нақтылауды ұсынамын. Ал депутат Асхат Рахымжанов қорғаныс министрі де сауал жолдады. Ол әскерге шақыру жүйесін реформалау үшін тағы қанша жас жігіт мүгедек болуы керек, деді. Жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясының фракциясы ел армиясын бірыңғай келісім шарт бойынша әскери қызметкерлерден жинақталатындай етіп, кәсіби негізге толығымен ауыстыруды ұсынды. Зерттеулер елдегі әрбір үшінші оқушыға әлімжеттік жасалатынын көрсетеді. Оны соңғы кезде желіден де жиі көретін болдық. Аманат фракциясының мүшесі Нартай Сәрсенғалиев мектеп оқушылары арасындағы әлімжеттік мәселесін көтеріп, үкімет басшысы мен прокуратураға сауал жолдады. Алматы облысындағы Сат ауылында орын алған қайғылы оқиға төбе шашымызды тік тұрғызды. Алдымен 10-шы сынып оқушысының көз жұмғанын естідік. Алдын ала мәлімет бойынша бұл қайғылы оқиғаға жоғары сынып оқушысының әлімжеттігі себеп болған. Сұмдығы сол, марқұм болған 10-шы сынып оқушысының жерлеуінен кейін оның досы сыныптасы болған балада өз-өзіне қол жұмсап қайтыс болыпты. Сәуір айының басында Түркістан облысы Төрткүл ауылында су каналынан 15 жасар қыздың өлі денесі табылды. 9-шы сыныпта оқыған жасөспірімді өлтірді деген күдікпен екі адам ұсталыпты. Жасөспірімдер арасындағы әлімжеттік туралы айтсақ, таңды таң құруға болады. Расымен де соңғы кездері балалар буллингі қаптап кетті. Депутат ұсынысы бойынша мектептегі психолог санын көбейту керек, куратор мамандар тартуға жеттейді. Сондай ақ балаларды әлімжеттік көргенін жасырмауға үйрету керек екенін айтады. 2,5 сағатқа созылған төменгі палата отырысында 10-нан аса осындай халық үшін маңызды депутаттық сауалдар жолданды. Енді жауаптылар бейжай қарамаса, ал депутаттар көтерген мәселесінің шешімі шыққанға дейін табанды болса дейміз. Меруерт Қыдырбайқызы, Аманжол Мықтыбай, Жетісу телеарнасы, Астана. Алғашқы медициналық санитарлық көмек пен отбасылық дәрігер жұмысы әлемге үлгі. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Европалық өңірлік бюросының өкілдері Еңбекші Қазақ аудандық көпсалалы клиникалық ауруханасына осылай деп баға берді. Құрметті қонақтар, өңірге еліміздің бас дәрігері Ажар Ғиниятпен бірге келді. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Өткен жылы Есік көпсалалы клиникалық ауруханасында дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының тұңғыш платформасы, яғни демонстрациялық алаң ашылды. Ондағы мақсат аталған емханадағы дүниежүзілік озық тәжірибе бойынша өнімді жұмыс істеп жатқан алғашқы медициналық санитарлық көмекпен отбасылық дәрігер жұмысын әлем елдеріне насихаттау болған.
бұрын бізде терапевт деген мамандар болған бөлек, сонген жаңағы балалар дәрігері бөлек болған. Қазір осы екі функцияны бір ғана отбасылық дәрігер атқарады. Ол отбасылық дәрігер жаңа туылған нәрестені қартайған шағына дейін қарайды. Сол өте ыңғайлы. Аталмыш ауруханада 110 отбасы дәрігері жұмыс істейді. Жалпы бұл бағытқа 2400-ге жуық медперсоналы жұмылдырылған. Оның ішінде білікті дәрігер мен мейірбике, әлеуметтік қызметкер мен психолог мамандар науқаспен тығыз қарым-қатынас орнатады. Осылайша олар аудан бойынша 172 мыңнан аса азаматқа қызмет көрсетіп отыр. Менде тіркеу бойынша 1690 халық бар. Оның ішінде балалар және үлкен кісілер барлық қосылған, қамтылған. Бұл кісіде жүрек ауруы, жүрек ауруын асқынғандықтан 1992 жылы инфаркт алған, 2012 жылы, 2022 жылы екрет стенд қойғанбыз. Және мені бүгін тағы да порталға шығарып жатырмыз. Бұл жерде тағы да бір стенд қою, яғни оздоровительный жұмыстар жүргізілуде. Мен бауырым ауырады, жүрегім ауырады, диабетикпін екінші степені. Осы ішіктің баншасына қараламын. Жансая өте жақсы қыз, жақсы қарайды. Осыдан кейін аудандық мәдениет үйінде Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің көшпелі алқа жиналысы өтті. Басқосуға бүкіл ел бойынша денсаулық сақтау басқармалары мен әртүрлі медициналық институттардың жауаптылары қатысты. Кездесуде алғашқы болып сөз алған дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Еуропалық аймағы бойынша елдердегі денсаулық сақтау жүйесі мен саясаты жөніндегі директоры Наташа Азаппарди Мускат отандық медицинаның әлеуетін жоғары бағалады. Әрі өткен жылы Еңбекші Қазақ ауданында құрылған демонстрациялық алаң ұйымға мүше 54 елге озық үлгі көрсетіп келе жатқанын тілге тиек етті. Мен өте қуаныштымын. Мұндағы мамандардың дені жас мамандар. Бәрі өз кәсіптерінің білгірі екені көрініп тұр. Науқастарға да жайлы жағдай жасалған. Ал отбасылық дәрігер болған соң, науқастардың кейбірі созымалы ауруларын да жақсы біледі. Екі тарап бір-бірін жақсы ұғынады. Сондықтан нәтижеге жету қиын емес. Сондықтан мен сіздердің медицинаны жоғары бағалаймын. Алқалы жиында сөз алған еліміздің бас дәрігері Ажар Ғинаятқызы да барлық облыстардағы денсаулық сақтау басқармаларына еңбекші қазақ дәрігерлерінің озық тәжірибесін өнеге етіп көрсетті. Әрі мұнда қолғанынған алғашқы медициналық санитарлық көмекпен отбасылық дәрігер жұмысын өзге аймақтардан да ашып, өрісін кеңейтеміз деп отыр. Алматы облысының әкімшілігінің аудандық әкімшіліктің аурухананың басшылығының еңбегінің арқасында өзіміздің отандық озық тәжірибені сіздерге кеңінен жариялайық, кеңінен көрсетейік. Өз көздеріңізбенен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бағасын естісін деп осы еңбекші Қазақ ауданына бүгін сіздерді жинап отырмыз. Кездесуде бұдан өзге де өзекті мәселелер талқыға түсті. Яғни өңірлердегі салаға байланысты күрмеуі қиын кейбір түйткілдер ашып айтылып, оларды шешудің оңтайлы жолдары да сөз болды. Құрманжан Қасымжанұлы, Хангелді Ахметханов, Жетісу арнасы. Варшава мен Киев Украина астығының транзитін қалпына келтіру туралы келісімге келді. Астық транзиті 21 сәуірде түн ортасында қайта басталады. Астық поляк территориясы арқылы тасымалданатын болады. Айта кетейік, бұған дейін Польша, Венгрия мен Словакия мен бірге Украинадан астық пен басқа да азық-түлік өнімдерін импорттауға тыйым салған болатын. Екі күнге созылған келіссөз нәтижесінде Польша мен Украина астық транзиті бойынша келісімге келді. Бұл туралы Польшаның ауыл шаруашылығы министрлігі хабарлады. Келісім жасалғанымен шекараға келген астық бақылауға алынып, мөрленетін болады. Сонымен қатар Венгрияға кіруге және басқа да елдерге транзитпен жүретіндерге ғана рұқсат етіледі.
Европарламент ормандарды кесуге қарсы заң жобасын мақылдады. Ол орман ағаштарын сатуға тыйым салуға бағытталған. Ағаштарын жойылуына байланысты, қауіпті газдың шамамен 10% атмосфераға шығарылады. Бұл климаттың өзгеруіне әкеледі. Заң жобасы Еуроодақ нарығына тауар жеткізетін барлық компаниялардан адалдық декларациясын ұсынуды талап етеді. Бұл құжатта тауар өндірісін және орманды қорғау туралы деректер келтірілген. Кейбір елдер пальма майын нарықта экспорттауды тоқтататынын айтты. Айта кетейік, заң жобасы әлі де Еуроодақ елдерінде ресми түрде қабылдауы керек. Ел астанасында 6 кәсіпорынға өздігінен жетін такси қызметіне рұқсат берілді. Алдымен 20 көлік 1-5000 шақырымнан аспайтын жолда сынақтан өтетін болады. Кейін ресми түрде қызметіне кіріседі. Айта кетейік, Шанхай қаласының көлік комиссиясы тапсырыстар жеткізу және көшелерді тазарту үшін өздігінен жетін көлік құралдарын қолдану бағдарламасын әзірлеген болатын. Биыл тәжірибе ретінде 200 ақылды көлік құралын іске қосуға тырысамыз. 500 мың тапсырыс орындай аламыз ба, соны білгіміз келеді. Топтаманы ғаламтор ақпараттары негізінде дайындаған Камила Тынштай, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында қоқысты қайта өңдеп, кәдеге жарату ісі жүйелі жолға қойылмаған. Өйткені өңірдегі 7 заңды қоқыс полигонының тек екеуінде ғана қалдықтар сұрыпталып, қайта өңдеуге жіберіледі. Қалғанына жиналған қайталама шикізат құр өртеліп, күлге айналып жатыр. Проблема өзекті. Өйткені аймақ аумағында қоқысты өңдеу үшін 12 кәсіпорын жұмыс істеп тұр. Олардың жылдық қуаттылығы 120 мың тонна. Қонаев қаласында мемлекет меншігінде бір заңды қоқыс полигоны жұмыс істейді. Ол Қарлығаш саяжайының маңында орналасқан. Мұнда күніне 15 көлік қалдыға келінеді. Олардың 10% өңдеуге жарамды. Алайда жиылған қоқыс ешқайда өткізілмейді. Бірде бір бөтелке тым құрғанда шыны ыдыстар қайта өңделмейді. Өйткені полигон ішінде сұрыптау цехі әлдеқашан істен шыққан, қаңырап бос тұр. Нысанға жауаптылардың айтуынша, жақын маңдағы елді мекен тұрғындары келіп, пластиктерді қаппен алып кетеді. Жауаптылар ешкімге тосқауыл қоймайтындарын айтады. Жинап осында төгет, экосервис дейтін компания. Сол экосервис төккен үшін ақшасы алынады да, осы біздің жаңағы бульдозерлер бар, жұмыскерлер бар, солардың жалақысы төленіп, осы полигонды күтіп баптап жүр. Ликвидацияға бұл полигон дайындап жатырмыз. Өйткені бұл полигон қаладан жақын арада тұрады. Қазір біз жаңа полигонға жер дайындап, оған ФЭО жасап, ақша бөлініп, жаңа сортировочный линиялар жасап, соның бәріне сметалық құжаттардың бәрі дайындалып жатыр. Қазір мәслихатта сол ақшаны сұрап, жаңадан полигон жасаймыз. Облыста жалпы саны 7 заңды қоқыс полигоны бар. Оларға жылына 429 мың тонна қалдық келіп түседі. Соның небәрі 22% ғана қайта өңделеді. Яғни тек екеуінде ғана сұрыптау цехі жұмыс істеп тұр. Қалғанында қалдық сол орындарда жаппай өртіледі, я көміледі. Жалпы қоқыс қалауын тапса кіріс әкеледі. Оны кәдеге жаратып жатқандар да бар. Бүгінде өңірде 12 кәсіпорын материалдық ресурстарды қайта өңдеумен айналысады. Жылдық қуаттылығына келсек, 120 мың тоннаға дейін. Қатарында Заречный ауылындағы Дорпласт Инвест өндірістік компаниясы бар. Қалауын тапса қаржанар деген 2012 жылы іске қосылған нысан пластик бөтелкелерден, полимерден түрлі өнім дайындайды. Нарыққа 20 шақты тауар түрін шығарады. Олар құрылыс, көлік индустриясында, теміржол инфрақұрылымында қолданылады. Бұрын соңды Дорпласт Инвест шикізат таппай әбден саңдалып, зауыт жұмысын уақытша тоқтатқан. Өйткені қалдық шетелге көтерме бағамен тасымалданған. Кәсіпкерлерге қол жетімсіз болыпты. Проблема биліктің қатысуымен шешімін тауып, бүгінде кәсіпорын ісі қайта жанданып отыр. Кәсіпорында 50 адам жұмыс істеп жатыр. Бүгінде қоқысты қайта өңдеу ісі қоршаған ортаны қорғауда аса маңызды. Біз аз уақыт ішінде көп шикізатты өңдеп, оларға екінші өмір сыйлаймыз. Бүгінде сұраптау мекемелерінен пластиктерді сатып аламыз. Ешқандай проблема жоқ. Алда мүмкіндік болса, кәсіпорнымызды кеңейтеміз.
Қалдықты өңдеу мәселесіне тоқталғанда әңгіме қоқысты сұрыптауға келіп тірелет. Ол үшін тұрғындарда өз лестерін қосуы қажет. Күнделікті пайдаланатын өнімдерін контейнерлерге ұқыптап салуы қажет. Алайда ол үшінде билік тарапынан жағдай жасалуы тиіс. Қонаев қаласында әзірге эко-бокстар жоқ. Алайда электронды заттар, органикалық қалдықтар, пластиктер сынды заттарға арналған үш түрлі қоқыс шашығы алдағы жылдары орнатылуы мүмкін. Мамандар осылай дейді. Бюджетке сұраныста беріпті. Қаражат бөлінсе, бірден іске асырамыз деп отыр. Пластик шыны бөлетін контейнерлер қою жоспары бар. Оның бәрі біз қазір жаңағы құжаттар дайын. Қазіргі таңда бізде 4 аула салынып жатыр. Ана жылы бізде 4 аула салынды, скверлар салынды, жақсы-жақсы. Каждый бүкіл скверде урна, мусор контейнерлер бар. Халық жаңағы тазалыққа уже үйреніп, енді өздеріне жақсы ғой. Жалпы білім медицина салаларын дамытуда біз шетелдерге елеңдеп, олардың тәжібелеріне жиі сүйенеміз. Алайда қалдықты сұрыптаудағы төмен мәдениетімізді көтеруде өзге мемлекеттерге еліктемейміз. Бүгінде корейліктер қалдық өңдеу ісінде тым ілгері кеткен халықтардың бірі. Одан кейін Сингапур, Германия тұрып, үлгі аларлық дүниесі көп. Оларды экологияның жайы аса алаңдатады. Ал бізде ше. Амина Құдайберген, Жайдарбек Нұрбек, Жетсу арнасы, Алматы облысынан. Қару өткізіп ақша ал. Алматы облысында тұрғындардан тіркелмеген қаруды сатып алу акциясы басталды. Әр өткізілген қару үшін мемлекет тарапынан 20 мың теңгеден 350 мың теңгеге дейін қаржылай төлем қарастырылған. Аталмыш акция өңір аумағында 13 сәуірден басталды. Жалпы шараны облыс азаматтары қолдап жатыр. Оны тәртіп сақшыларына өткізіліп жатқан қару жарақ санынан да байқауға болады. Оның үстіне оларға әр өткізілген атыс құралы үшін 350 мың теңгеге дейін қаржы беріліп жатыр. Акцияға тек кәмелеттік жасқа толған Қазақстан Республикасының азаматтары қатысады. Бастысы мылтық я болмаса тапанша ұрланған және заңсыз жолмен алынған болмауы керек. Өзім Қапшағай қаласының тұрғынымын. Әлеуметтік жүйеден жаңағы акцияны естіп, Инстаграм жүйесінен. Сол атамнан қалған мылтығымызды әкеп тапсырып өткізейін деп әкеп тұрып, қаражат қарастырған жаңа полковник мырзамыз бәрін түсіндіріп айтып берді, Жәнібек. Бірінші категория, екінші категория бәрін. Өткен жылы Алматы облысы екке бөлінгенге дейін облыс тұрғындары құқық қорғау органдарына 91 түрлі қару өткізіп 6,5 миллион теңгеге дейін қаражат алған. Ал биыл акция басталғалы 21 қару қабылданыпты. Әрбір өткізілген ойық оңғылды қаруға 345 мың теңгеге дейін ақшалай сыйақы белгіленген. Тегіс оңғылды қаруға 103 500 теңгеде ақшалай сыйақы белгіленген, травматикалық тапаншаға 34 500 теңге, және жарылғыш заттарға 24 150 теңгеде ақшалай сыйақы белгіленген. Өз еркімен қару жарақты тапсырған азаматтар әкімшілік және қылмыстық жауапкершіліктен босатылатынын ескертеміз. Азаматтарға өткізген қару бойынша жаңағы төлем ақыны олардың жеке шоттарына немесе банкалық карталарына жіберілетінін хабарлаймыз. Айта кету керек, егер азаматтар акция аяқ салғаннан кейін қару жарақ тапсыруға ниет білдірсе, ол қалалық немесе аудандық ішкі істер органдарының басқармалары мен бөлімдеріне өткізе алады. Алмат Хамид, Жандос Назарбаев, Асхат Мұсабеков, Жетсу арнасы, Алматы облысынан. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жетсу арнасы қосулы болсын.